сәлем достар 14 төртінші мамыр күні болған түркиядағы президент сайлауы әлем тарихында түркия демократиясының феномені болып қалары анық бұл күні екі басты кандидат та елу пайыздан аса дауыс жинай алмады е, режеп тайып ердоған 49 -да елу бір пайыз сайлаушылардың дауысын еленсе екінші кандидат кемаль қылыштароғлы қырық төрт те сексен сегіз дауыс жинады әлем саясаткерлері демократияның бір жасаған күні болды демократия әлі тірі екен ғой нағыз демократияның көрінісі болды деп тамсанып таңданып жатты мынау бейнедегі көрініс балкон конушмасы деп айтылады балкон конушмасы балконнан сөз сөйлеу дегенді білдіретін османлы кезеңінен қалған саяси бір әдептердің бірі десек болады Осылай ә, елін басқарып отқан тұлғаға назын ия ілтипатын білдіргісі келген жұрт резиденцияның алдына жиналады екен он төрті күні түркия халқы таңда десек болады мынау балконнан сөз сөйлеуге шыққанда сағат ә, бір екілердің шамасы ердоған мырза өзінің жұбайы амина ханыммен бірге халыққа рахметін білдіріп кім қай партияға қай кандидатқа дауыс берсе де біз бұл демократияны бірге жасадық бұл, біз бұл қоғамды бірге құрамыз деп айтты айта кететін жағдай ә, бір сайлау округінде екі кандидаттың да тәуелсіз бақылаушылары болды соның арқасында сайлау қорытындысы шыққан кезде ешкім ешкімге сен заңсыз сәрекетке бардың деп ешқандай ә, шағым айтуға негіз қалған жоқ жарайды сонымен халық та барлығы тыныш тарқады ешқандай тәртіп бұзушылық ешқандай құқық бұзушылық орын алған жоқ ертесіне енді алдағы сайлауға дайындық басталды достар ертең 28 сегізінші мамыр президент сайлауының екінші туры осы екі аптада не өзгерді өзімнің бақылағандарымды тізіп берейін ең алдымен өзгерген нәрсе екі кандидаттың ұраны егерде бастапқыда режеп Тайп ердоған мырза дұрыс қадаммен дұрыс ә, адыммен сол жолды жалғастырамыз дұрыс адыммен десе енді ә, оның ұраны дұрыс адаммен бірге дұрыс қадамды жалғастырамыз деп өзгерді ал мен халқыма сөз беремін ә, жағдайын жақсартамын деген кемаль қылыштарұлының ұраны сириялық азаматтар біздің елден кетеді деп ұрандатты кемаль қылыштарұлының басты аргументтерінің бірі осы сириялықты сириялық босқындардың мәселесі кезінде ә, сирияда соғыс өршіп тұрған кезде ә, сириядан 4 миллионға жоқ азамат ә, ердоғанның бұйрығымен елге кірген әрине жергілікті халыққа инфраструктураға салмақ болғаны анық бірақ кемаль қылыштарұлының бұл аргументіне режеп тайып ердоған оған қарсы біз түркия қашаннан бері ұлт ұлттық ә, негізде адамзатты бөлетін болғанбыз біз оларды біртіндеп қауіпсіз аймақтарға ә, террористтардан тазартқаннан кейін көшіреміз көшіріп те де жатырмыз деп ә, өзінің қарсы аргументін білдірді оның сөзі рас катар ә, араб әмірліктері сияқты елдермен ә, ортақ қаржыға бұлар сирияның террористтерден босатылған аумақтарына бәленбай миллион үй салуды бастап кеткен болатын Ө, осы екі аптадағы өзгерістердің тағы бір маңыздысы ол ә, келесі турға плюс елу мың дауыс берушілердің ә, жаңадан пайда болатындығы бұл дегеніңіз кімдер десеңіз осы екі аптада жасы 18-ге толатын дауыс берушілер енді ә, бұлардың да көңілін аулау мақсатында режеп тайып ердоған оларды туған күнімен құттықтап форт жіберіп әлек болды ал ә, кемал қылыштарұлы болса олардың жарқын болашағына уәде беріп әлек және де осы екі аптаның ішінде жиырмасы жиырма төртінші мамыр аралығында бір жарым миллионға жуық ә, шетелдегі түркия отандастары өз даусын беріп үлгерді және олардың қатысу деңгейі өткендегі 14 төртінші мамыр күнінен де жоғары болды жалпы 14 төртінші мамыр күні бүкіл түркиядағы дауыс берушілердің келу пайызы 90 пайызға жетті сайлаудың екінші кезегі тақаған сайын кандидаттардың да уәделері күшейе бастады кемәл қылыштароғлы бүткіл түркиядағы телефон абоненті бар азаматтарға мен сендердің қарыздарыңды кешіремін егерде мен түркия президенті болсам деген хабарлама жіберді әлбетте түркия экономикасының онсыз да мәз емес күйін білетін азаматтар бұл сөздің бос уәде деп уәде екенін әлеуметтік желілерде жазып жатты ал ә, режеп тайып ердоған болса екіге екіні қосса төрт болған сияқты менің жеңісім де дәл сондай анық деді артынша кемал қылыштарұлы ердоғанға сен террористерді қорғаушысың деп жала жауып сенің өзің басқаратын жанағы телеканалға шық екеуміз ашық дебатқа шығайық деді оған режеп тайып ердоған мырза сен саясаткер емессің мен сенмен сөйлеспеймін деп ондай дебаттан бас тартты режеп тайып ердоғанның ә, сөзі Ә, егерде кемаль қылыштаро жеңсе онда бұл террористердің жеңгені ә, лондонның өсімқорларының жеңгені ә, америкалық компанияларның жеңгені деп халқына ә, сөз сөйледі сөйтіп өз дауыс берушілеріне 14 төртінші мамыр күні бітпей қалған шаруаны бітірейік керемет әдемі түркияның болашағы үшін бірге сандықтарға барайық деді Қималь қылыштар қылыштарұлының тағы айтатын аргументтерінің бірі біз ұтатын ә, болсақ ә, батыстың айтқанын істейміз батыстың ә, бақытталған, батысқа бақытталған саясатты ұстанамыз ресеймен байланысты үземіз деп жиі айтады ал ердоған болса осы сөздерді айтып тұрған сенің саясаттан түсінің жоқ деп қарсы аргумент айтып әлек айтпақшы шетелде жүрген түркия азаматтарының дауыс процесс дауыс беру процестері тыныш өткен жоқ мысалы брюссельде дауыс беру кезінде сол ғимаратқа жаңағындай темір шынжырлармен ә, белгілі бір адамдар тобы түркия азаматтарына шабуыл жасады екі түркия азаматы дене жарақатын алды ал нью йорктағы ертесіне сайлау болатын ә, біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтеріне қарама қарсы бетте тұрған түркия ә, консульствосының ғимаратына шабуыл жасалды терезелерін шағып кетті таспен достар егер де екі кандидатқа қай жер түркияның қай аймағы көбірек дауыс берді десеңіз картада мына келесі суреттегідей режеп ә, тайып ердоғанға ішкі ана ішкі түркия азаматтары қолдау көрсетсе бүткіл мынау ә, батыс бөлігі түркияның ә, күрділер қоныстанған аймақтар ә, көп дауысын кемал қылыштарұлына жинап берді мынау көріп жатқаныңыз бағанағы бельгиядағы шабуыл дауыс берушілерге түркия азаматтарына ал ә, келесі бейнедегі бұл Ә, германиядағы ұзын сонар кезек бәрі дауыс білдіру ниетін білдірген түркия азаматтары шетелде жүрген түркия азаматтары үлкен белсенділік танытып отыр Ә, жалпы мысалы кемал қылыштароғлы ол алты партияның бірігіп таңдап сайлауға ұсынып отқан кандидаты демек кемал қылыштароғлы ұтса алты адамның алты партияның мүддесін арқалап соларға берген уәдесін орындауы керек енді бұл жерде таңдау түркия азаматтарында Мұна көріп отырғандарыңыз ә, түркия астанасы анкарадағы кемаль қылыштароғлының ә, жаңағы саясатын қолдаушы соған дауыс беретін жастардың кезекті митингі кемаль оғылы еуропалық бақытты қолдайтын мынау ә, мұсылман елдері қабылдамайтын лгбт деген қозғалыстарды қолдайтын саясат мынау сол қолдаушылары түркия демократиясы деген осы болса керек а, түркиядағы ә, саяси белсенділік өте қызық жұрттың көз алдында болады екен кәдімгідей инстаграм парақшалары теледидар арқылы барлығы пікірін білдіреді жастардың арасына жиі жиі шығып сұрақтарына жауап береді тура бір түрік сериалын көріп отқандай әсерде қаласың мысалы ердоған өз парақшасында кемал қылыштароғлын ә, тежегіші ұстамайтын ә, арба сияқты бұл американың сөзін сөйлеуші жанағы қуыршақ қана дегендей ә, айтып салады кемал қылыштаролы болса да сен өтірікші қорқақсың ә, айтпеген жағдайда бірге тікелей эфирге бірге шығайық дегендей бір біріне қарсы сөз айтады ал не де болса біз түркия халқына бауырлас елге түркия елдерінің үміт артып отқан түркия республикасына сәттілік тілейміз әділдік жеңсін дейміз алла тағала қайырлысын нәсіп етсін түркия халқына адамзат тарихына достар менің азмас аналитика ұнаса сіздерге жолдаған ақ жолдаған хабар ұнаса арнама жазылып лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар менің каналымдағы ә, аналитика аналитикаға қарасам 60 пайыз ә, көрермен маған подписка жасамай көреді екен егер де сіз сол 60 пайыздың ішінде болсаңыз осы видеоны осы сәтіне дейін тамашалаған болсаңыз үлкен өтініш менің арнама подписка жасаңыз лайк басыңыз ақтеңізден хабар таратушы гүлбақыт